Былтыр қаладағы 11 білім беру ошағында тамақтандыру үдерісін автоматтандыру жүйесі іске қосылған болатын. 6000-нан аса оқушы төлем карталарын пайдалану арқылы тамақтанады. Пилоттық жобаның жұмысы туралы келесі сюжетте. Оқушыларға аты жөндері жазылған карточка беріледі. Картаны мектепте орналасқан терминал арқылы банктік тәсілмен ата-аналардың өздері толтырады. Осы арқылы оларға балаларының тамақтану режимі мен шығынын бақылауда ұстауға мүмкіндік жасалған. Мектеп асханаларын автоматтандыру жұмыстары жалғасып жатыр. Нәтижесі де жоқ емес. Қазір біз мамандарға жаңа функцияларды қосуды тапсырып жатырмыз. Яғни ата-аналар мен балалар асхана жұмысына баға бере алатындай болуы қажет. Пилоттық жоба бойынша 7-ші сынып оқушылары арнайы төлем карталарын пайдаланады. Сонымен қатар мектептегі тегін ыстық тамақпен қамтылған бастауыш сынып оқушылары мен әлеуметтік аз қамтылған отбасының балаларына да осындай карталар үлестірілген. Онда оқушылар туралы мәлімет енгізілген. Бұл өз кезегінде бюджет қаражатының жұмсалу ашықтығын да қамтамасыз етеді. Қаладағы 11 мектептің 6742 оқушысы төлем карталарын пайдалану арқылы тамақтанады. Мынау әлеуметтік топтағы 73 балаға және пилоттық жүйеде 7 сыныптардың 70 балаға жаңағыдай төлем карталары берілді. Қазіргі мына қаңтар айынан бастап 5-ші 6-шы сыныптың балалары да тағы жаңағыдай ата-аналардың жаңағыдай өз ниетімен тілегімен жаңағыдай карталарды сатып алып жатыр. Тамақтану үдерісін автоматтандыру жүйесі өзінің оң нәтижесін беруде. Енді жобаны басқа да мектептерге енгізу жұмыстары жүргізілмек. Ажар Гүләлиева, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.